24-ші ақпанға арналған жұлты жұрымал. Тоқты, сіз күннің басында орын алатын қиындықтарға қарамастан, ойлағаныңыздан бас тартпай алға жүресіз. Бұл күн жаңа мақсаттар мен ескі аяқсыз қалған шаруаларыңызды толық атқаруға да мүмкіндік бермек. Барлық шаруаны жасар және шешім қабылдар алдында өзіңіздің интуицияңызға құлақ асыңыз. Ол сізге дұрыс жолды көрсететін болады. Бұл күні іскерлік отырыстар мен жиналыстарға қатысу сізге ерекше шабыт сыйлайтын болады. Және осы күні адамдардың сізге шын мәнінде қалай қарайтынын бірден аңғаратын боласыз. Торпақ. Үйреншікті шаруаларыңыз сіздің ішіңізді пыстырып, жаңа нәрсемен айналысқыңыз келеді. Бұл күні көп деген торпақтар жаңа нәрселерді үйренуді қолға алып, алдағы уақытта сол білімінің көмегімен қаржылық жағдайын жақсарта алады. Және осы күні уәдені көп беретін адамға сене бермеңіз. Бұрын жиі ұрысып қала беретін адаммен ортақ тіл табу жеңілдірек болмақ. Сонымен қатар осы күні өміріңіздің кейбір жақтарында жаңа жаңалықтар орын ала бастауы да ықтимал. Егер торпақтар алғашқы қадамды жасай алатын болса, кейбір таныстық қарым-қатынастар романтикалық қарым-қатынастарға ұласуы әбден мүмкін. Алғашқы жандар бір-бірін жақсы түсініп, ортақ жоспарлар жөнінде ашық сөйлесе алады. Егіздер, күн қызық басталады. Таңғы уақыттан бастап жаңа жоспарларыңыз пайда болады. Сіз ойлағаныңыздың барлығы бірден жүзеге аса бермейтінін түсініп, алдағы уақытта сол жоспарларыңызға қайта оралып жүзеге асыратын боласыз. Бастысы, аспай-саспай лайықты мүмкіндіктерді қолдан жіберіп алмаңыз. Егіздерге шығармашылық қабілеттері мен тапқырлығы бұл ретте көмектесетін болады. Бұрыннан ойлап жүрген нәрселеріңізді жүзеге асыруға да мүмкіндік табасыз. Барлық кездесулер бұл күні ойыңыздағыдай өтеді. Шаян, тамаша әрі өнімді күн. Сіз бұл күні кез келген ақпаратты бірден есте сақтап, өзіңіздің біліміңіз бен талантыңыздың арқасында жақсы нәтижелерге қол жеткізесіз. Айналаңыздағы адамдар сіздің сәттілікке жетуіңізге сәтті жағдай немесе жай жолы болған ғой деп ойлауы мүмкін. Кейін олар сіздің дұрыс таңдау жасап, барлық нәрсені ақылмен шешетініңізді түсінетін болады. Бұл күні демалысқа да уақыт бөлгеніңіз абзал. Сол себепті күннің екінші жартысында ештеңе жоспарламауға тырысыңыз. Ауыр жұмыс пен сізді шаршататын ситуациялардан бойыңызды аулақ ұстағаныңыз жөн. Арыстан, бұл күні басыңызды қатыратын шаруалар мен жаңа тапсырмалар көп болмақ. Үйреншікті тәсілдер осы күні тиімді болмауы да мүмкін. Сол себепті жаңа әдістерді байқап көруден қорықпаңыз. Айналаңыздағылардың кеңестері пайдалы бола бермейді, ал интуицияңыздың арқасында тура жолды адаспай табасыз. Күннің екінші жартысында жақындарыңызға қатысты жаңалықтар келіп қуантады. Сүйікті адамыңыз бен жеке қарым-қатынастарыңыз жақсарынаға бұрылмақ. Кейбір арыстандар кішігірім сапарларды жасауы мүмкін. Бұл шаршататын сапарлар болғанымен сіздерге ұнайтын болады. Бикеш, күн үлкен сәттіліктерге жетуге мүмкіндік береді. Өзіңізге қызықты істерге басты назарды аударуға тырысыңыз. Жаныңыздағы адамдарды сіздің тапқырлығыңыз бен өзіңізге деген сенімділік таң қалдырып, сізге олар қолдау көрсетуге дайын болуы мүмкін. Сонымен қатар, бикештер өздеріне жақсы көмектесе алатын жақсы серіктестер табалады. Күннің екінші жартысында үйдегі кейбір мәселелерді шешуге мүмкіндік те бар. Кейбір бикештер қажетті нәрселер сатып алады. Кешкі уақытта шаршататын нәрселерден аулақ болыңыз. Себебі, көп деген бикештер кешкі уақытта ашушаң болып келуі мүмкін.
Таразы көптеген проблемаларды шешуге болатын қолайлы күн. Тіпті қыңыр адамдардың өзі сізбен келесіп сөзіңізге құлақ асады. Бұл күні жаңа нәрсені байқап көруіңізбен батыл шешімдеріңіз сәттілік әкелмек. Сіздің осы күні үй шаруаларында жақсы атқарып, жақындарыңызбен бірге болуға да уақыт табасыз. Кейбір таразылар, кейбір жақындарымен сөзге келіспей қалған болса, қарым-қатынастарды жақсартуға әрекет жасай алады. Ал кейбір таразыларға олар бас тартқысы келмейтіндей жақсы ұсыныстар келіп түсуі мүмкін. Сары шаян, күн аса жаман болмаса да уайымға толы. Эмоционалдық жағдайыңыз тұрақсыз болады, әрі болмашы нәрсеге бола уайымға салынып кетуіңіз де мүмкін. Бұл күні тек жақсы нәрселерді ғана ойлауға тырысқаныңыз дұрыс. Кейбір сары шаяндарға күтпеген жерден ұсыныстар келіп түсуі мүмкін. Сізге басында қызықты болмағанымен кейін жақсылап ойланып шешіміңізді өзгертесіз. Көптеген сары шаяндарға бұл күні ақша түсуі мүмкін. Ал кейбір шаяндарға қарызын қайтарады, немесе бұрын жасаған жұмысына кішігірім айлық төлеуі мүмкін. Мерген, сіз күн қаншалықты жағымсыз, немесе күрделі болғанына қарамастан жетістіктерге жетесіз. Көп жағдайда достарыңыз көмекке келеді. Сіз олардан жақсы кеңестер мен шынайы көмектер аласыз. Ыңғайсыз жағдайлардың әсерінен аса жақсы аяқталмаған қарым-қатынастарды қайта жалғастыруға да мүмкіндіктеріңіз бар. Күннің екінші жартысында қызықты іс-шараларға баруға болады. Бұл сіздің көңіліңізді көтеріп, өзіңізге деген сенімділіктің артуына ықпал етпек. Бұл күні көптеген адамдар сізге қызыға қарап, танысуға талпынуы да мүмкін. Тауешкі, бұл күн белсенді жұмысқа қарағанда жақсылап демалуға ыңғайлырақ күн болмақ. Егер маңызды шаруаларыңызды кейінге қалдыруға болмайтын болса, әр қадамыңызды аса мұқияттылықпен басқаныңыз жөн. Сәттілік пен жолым болады деген нәрселерге сену қате болмақ. Егер сіз ойыңызды жинақтай алсаңыз, жағымсыз жағдайлардан оңай құтыла аласыз. Сіз өзіңізге қымбат адамдармен жақсы ортақ тіл таба білесіз. Күннің екінші жартысы достарыңызға қонаққа барып қайтуға аса жақсы уақыт болмақ. Достарыңызбен кездесу сіздің көңіліңізді көтеріп, өзіңізді барынша сенімді сезінуге мүмкіндік беретін болады. Суқұйғыш, шаруаларыңызға толық берілу қиынға түседі. Себебі көптеген адамдар сіздің ойыңызды үнемі бөлетін болады. Бұл күні жаныңызда сенімді достарыңыздың болғаны дұрыс. Осы күні өзіңіздің күшіңізді асыра бағаламағаныңыз абзал. Сонымен қатар уақытыңызды аса сәтті емес жобаларға жұмсамаңыз. Бүгін сөз таластар орын алғанымен сіз олардан оңай шығасыз. Ал ақшаға келгенде барынша мұқият болыңыз. Бүгінгі күні сіз болмашы нәрселерге ақшаңызды жұмсап қоюыңыз да мүмкін. Балықтар, бұл күні проблемалардан құтылу қиынға соғуы мүмкін. Бірақ бүгін кейбір нәрселер ойыңыздағыдай болмай жатса да, сіз позитивті қалпыңызда қалып, жақсы көңіл күйіңізді сақтай білесіз. Табандылық барлық істе жақсы нәтижеге жетуге мүмкіндік бермек. Күннің екінші жартысында жақындарыңыздың маңызды мәселелерін шешуіңіз мүмкін. Соңғы уақытта көңіліңізді түсірген өкпе мен сөзге келіспеушіліктер артта қалатын болады. Ал маңызды шаруаларыңызда немесе оқуыңызда барынша байсалды болып, тура жолмен жүрсеңіз, жақсы сәттіліктерге қол жеткізесіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.